Ағы бардың бағы бар деп білген қазақ халқы сүт тағамын бақыт несібесі дейді. Сүт өнімдері денсаулықты нығайтып, өмірді ұзартатыны бәрімізге белгілі. Алайда шикі сүтті әбден қайнатып пісірілген өнімдер пайдалы. Ал ашыған сүт өнімдерінде жүрек қан тамырлар мен жүйке жүйесі ауруларына қажетті ақуыз бен кальций бар. Қазақ халқы сүттен 5 минутта дайын болатын тағамнан бастап 5000 жылға дейін бұзылмайтын тамақ істей алады. Сүттен 35 түрлі ас дайындалады екен. Ал ұзақ жылға шыдайтын тамақ ол құрт. Қазақтың бұл тағамы өз заманында талай адамды аштықтан аман алып қалған, ал қазір ол қаржыгерлер асы. Кеңестік ғалымдар әр ұлттың тағамдарын зерттей келе, құртымыздың құрамы құнарлы, түрлі минералдар мен витаминдерге бай, денсаулыққа пайдалы, әрі сақтауға төзімді екенін анықтады. Сол себепті құрт ғарыштық тағам мәртебесіне ие болды. Шер асын талғай біліп, дастарханын ақтан үзбеген халқымыз қымыз ішіп, құрт жеп ақ талай кеселдің алдын алған. Кепкен құртты жеген баланың тісі сау, сүйегі берік болады деген. Ғалымдар ірімшік пен құртты ұзақ өмір сүруге септігі барын дәлелдеген. Сүт өнімдері адамға қажетті биологиялық қоспалар мен түрлі дәрумендерге бай. Тіпті сары судың өзі ағзаға аса қажетті минералды заттардан тұрады. Қазір медицинада қымыз бен шұбатты түрлі аурулардың алдын алуға немесе негізгі емнен кейінгі науқасты емдеуге пайдаланады. Сиыр сүті мен одан шыққан өнімдер қанды толтыру, асқазан ішек жолдары аурулары үшін қолданылған. Сондай-ақ сүтте басқа өнімдерде кездеспейтін лактоза бар. Ол адамның иммунитетін көтеріп, түрлі жұқпалы аурулардан сақтайды.